Алматыда еліміздің белгілі мәдениет және өнер қайраткерлеріне Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының мемлекеттік стипендиясы тағайындалды. Абу Насыр Әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойы аясында өткен ерекше құрмет көрсету рәсіміне мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев қатысты. Биыл елбасы стипендиясына әдебиет саласы мен өнерінің дамуына елеулі үлес қосып жүрген 70-тен аса жазушы, әртіс, музыка мен кино саласының майталмандары, сондай-ақ жас дарындар іліккен. 2019 жылғы мемлекеттік стипендияға ие болғандар көрсеткіші жас ерекшелігі бойынша мынадай. 20-35 аралығындағы жастар 10 адам 13.3%, 35-55 аралығындағы орта буын 4.5%, 55-75 аралығындағы кемел жасқа келген мәдениетіміздің қайраткерлері 18.24%, 75 жастан жоғары аға буын өкілдері 42 адам, 56%, яғни руханиятқа ереше үлес қосушы барлық буын өкілдері қамтылып отыр деуге әбден болады. Абу Насыр Әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойын алғашқылар қатарында атап өту мәртебесіне Қазақ ұлттық университетінің ие болуы бекер емес. Себебі оқу ортасындағы кітапханада жақында ғана Әл-Фараби орталығы ашылған болатын. Мерекелік жиын алдында мемлекеттік хатшы осы орталықтағы мұражай экспозицияларын, сирек және құнды кітаптар қорын, сондай-ақ цифрлы оқу залы мен халқымыздың ұлы тұлғаларына арналған галереяны аралады. Қуанышым қойныма сыймай жүр. Үлкен әдебиетке, поэзияға бет бұрғанымызға, елді өсіретін, елдің интеллектісін көтеретін нәрсе бұл поэзия, әдебиет, мәдениет. Сондықтан бүгінгі той менің жаңа президенттік стипендиясын алып шықты жұрт. Бұда бір белес, оны қазақ халқы жасай берсін, оларын ұлықтай берсін.